Бля, жеке, бізге қашу керек. Кеше, бля, хозяин бірдеңе айтып отқан, соғым қазақтар қыз деп. Е, бауырым, ашшы менікі тезірек. Че там, жеке? Че-то я не понял, соғым дейсіңдер ма, қазақтар, не ол? Ебать, дігідік, қуасың ба? Соғым не екенін білмейсің ба, не? Қыста қазақтар 10 шақты болып жиналып алады да, анау бізді сойып жейді мынау, как зомби мынау. Қаштық, жеке, шығыңдар. Бля, босайшы тез, брат, қайдасың? Е, жоқсың ғой мына жақта, холодильник тығылып қалғансың ба? Бля, документтердің бәрін өзгерттім, басқа жерге қашу керек. Е, кидал, е, қайда қашып баратсың мені тастап? Ой, құрсын, біз де қашайық. Е, не болып жатыр өзі? Қашып, балам, аш есікті, бәрін қой, құрсын, шығайық, ана уақыттар шығар. Ей, жігіттер, ей, мені ұмыттыңдар ғой, тоқтаңдар, ей, бірге қашамыз, ей. Бля, қазақтар келе жатыр, қаштық, қаштық, ей, жігіттер, қаштық, құрсын.